жыл басынан елімізде балалардың қатысуымен үш жарым мыңнан астам жол көлік оқиғасы болған кәмелетке толмаған 165 бала қаза тауып төрт мыңнан астамы жарақат алған бұл туралы ішкі істер министрлігі мәлімдеп отыр осыған орай жол апаттарының алдын алып қауіпсіздікті арттыруға тағы да назар аударды кәмелетке толмаған азаматтар мен көлік құралын басқаруға құқығы жоқ адамдарға автомобиль тізгіндеуге болмайтынын қатаң ескертет бұдан бөлек жылдамдықты арттыру алкогольдік ішімдік ішкен күйде көлік жүргізу рөлде отырғанда ұялы телефон қолдану жол апатына келетін басты себеп екенін тағы да ескертеді